Қайырлы күн, қымбатты қонақтар. Бүгін біз Николай Островский атындағы орталықтандырылған кітапхана жүйесі қызметкерлері сіздер үшін Бауыржан Момышұлының 110 жылдығына арналған «Ғасыр адамы» атты кітап көрмесіне онлайн режимінде шолу жасағалы отырмыз. Первый президент Республики Казахстан Нурсултан Назарбаев отметил: «Сын казахской земли Бауыржан Момышұлы для всех народов Содружества остается общим соотечественником. Солдат и народный писатель, он оставил всем нам главное – светлую веру в человека, силу его духа. Убежден, что имя Бауыржана Момышұлы навсегда останется в памяти людей, как яркий пример общности наших народов и нашей исторической судьбы». 2020 жыл. Бұл біздің еліміздің тарихындағы маңызды оқиға. Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығы. Бұл соғыстағы жеңіс бүкіл ғаламдық өркениеттің, біздің планетамыздағы бостандық пен демократияның болашағын анықтады. Біз, Қазақстан халқы, осы ұлы жеңістің заңды мұрагерлеріміз, сондықтан да әкелеріміздің ерліктерін, фашизмді жеңуге халқымыздың қосқан үлесін әрдайым есте сақтау маңызды деп білеміз. Герой Советского Союза Бауыржан Момышұлы – один из тех великих сынов казахского народа, который прошел всю войну и с честью выполнил свои воинские и гражданские долги. В деле патриотического воспитания молодежи колоссальное значение имеют военные подвиги, командирские наказы, размышления писателя, сам жизненный путь великого героя. В 2020 году исполнилось 110 лет со дня рождения человека-легенды, полковника, писателя и гордости казахского народа Бауыржана Момышұлы. Бауыржан Момышұлы родился 24 декабря 1910 года в крестьянской семье в Жаулынском районе Жамбылской области. Его мать ушла из жизни, когда Бауыржану не исполнилось и года. 1929 жылы Бауыржан Момышұлы 9 жылдық мектепті бітірді. Ол мұғалім, экономист болып жұмыс істеді. 1933 жылы полктық мектебін бітірді. Содан соң артиллерия әскери мектебін бітіріп, артиллерия офицері болды. Ұлы Отан соғысының басында Бауыржан Момышұлы генерал Иван Панфиловқа Алматыда 316 атқыштар дивизиясын құруға көмектесті. Кейінірек дивизия Батыс майданының қарамағына Мәскеуге жақындау үшін негізгі бағыттарының біріне ауыстырылды. Мәскеу төбіндегі ұрыстарда батальон командирі Момышұлының әскери шеберлігі көрінді. Оның батальоны 4 күн бойы бекеттерде болды. Бауыржан Момышұлы Мәскеуді қорғауда 27 шайқасқа қатысқан. Ол оларды Мәскеу үшін шайқас кітабында сипаттаған. Шайқастардың бірінде Бауыржан Момышұлы ауыр жараланып, 1944 жылдың наурызына дейін ауруханада жатқан. В январе 1945 года Бауыржан Момышұлы уже командовал 9-й гвардейской стрелковой дивизией Восточно-прусской операции. Момышұлы не знал, что еще в начале 1942 года за бои под Москвой его представили к званию Героя Советского Союза. Наградной лист затерялся. И только 11 декабря 1990 года Бауыржану Момышұлы присвоили генеральский чин и звание Героя Советского Союза, присвоены посмертно. К 110-летию со дня рождения Бауыржана Момышұлы сотрудниками Центральной городской библиотеки имени Николая Островского была подготовлена книжная выставка «Ғасыр адамы. Человек века». На выставке представлены книжные периодические издания, посвященные жизненному пути легендарной личности Бауыржану Момышұлы, произведения самого писателя. Вашему вниманию, дорогие друзья, представим следующее издание. Бауыржан Момышұлы, Москва, Шыншайқас, Алматы, жазушы баспасынан 2009 жыл жарық көрген 328 беттен тұрады. 600-дей жауынгерден тұратын батальон Москваның ту сыртындағы Волоколамск қаласының таш жолымен таң атпай сап түзеп жүріп келеді. Книга «Бауыржан Момышұлы. Наша семья», второй том многотомного собрания сочинений, вышла в 2008 году в Алматы в издательстве «Анир». В своей книге автор пишет о семье, нелегкой жизни бабушки, отца, дяди, сестер и других родственников в ауле. Бауыржан Момышұлы, генерал Панфилов, көп томдық шығармалар жинағы, 12-ші том.
Алматы өнер баспасынан 2009 жылы жарық көрген 288 беттен тұрады. Генерал Панфиловтың мерейтойы қарсаңында Бауыржан Момышұлынан баспалар мен газет-журналдар ол туралы естелік әңгімелер жазып беру өтініш білдірген болатын. В газете «Наш Костанай» за 24 декабря 2020 года к 110-летию со дня рождения героического казахстанца Бауыржана Момышұлы вышла статья Полины Шкарова «Панфиловец, полковник и поэт». Средняя школа номер 5 города Костаная, уже 5 лет носящая имя Героя Советского Союза Бауыржана Момышұлы, провела конкурс «Бауыржан Окулары», приуроченный к юбилейной дате. Құрметті достар, сіздерді Николай Островский атындағы орталық қалалық кітапханаға шақырамыз. Кітапханаға жазылыңыздар, кітап оқыңыздар. Сіздермен кездесулерді асыға күтеміз. Аты аңызға айналған батыр атамыз Бауыржан Момышұлының шығармаларымен танысыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.